Шымкентте ұбытының бірінші күні 500-ден астам оқушы тест тапсырды. Мұхтар әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде және Силквей халықаралық университетінде түлектер бақтарын сынады. Таңғы сағат 6:00-ден басталған тестілеуге оқушылар ата-анасыз келді. Оларды арнайы автобустар пункттерге жеткізді. Биылғы жылдың ерекшелігі аудиториядағы адам саны 2 есеге қысқарды. Барлық пункттен онлайн трансляция жүргізілді. ОБТ өткізілетін әрбір орында медициналық санитарлық талап күшейді. Тест тапсырушылар дезинфекциялық тоннельден өту арқылы ғана аудиторияларға жіберілді. Одан бөлек арнайы дезинфекцияланған кілемшеде аяқ киімдерді залалсыздандырып, дене қызуын өлшеу, қолды сұйықтықпен өңдеу, медициналық маскалар беру сынды талаптар қатаң сақталды. 2-3 адам медиктеріміз арнайы оқытылған, үйретілген, ол кісіде өздері тазалықтан өтіп санитарлық, сол келген балалардың барлықтарына жаңағы маска мен қолғаптарын таратып тұрды, өздері кигіздіріп. Әрі қарата өткеннен кейін, 2 метрден кейін балалардың идентификациялық коды тапсырылды. Озын коридорменен әр 2 метрді сақтай отырып, жаңағы арнайы өткізу металл искатель деп айтамыз, осы өткізуден өтті. Түлектер биылда 5 пәннен тест тапсырады. 3 міндетті және 2 бейіндік пән. Барлық тест тапсырмасының саны 120, максималды бал 140. Мұхтар әуезов Оңтүстік Қазақстан университетіне 3082 адам онлайн өтінім қалдырған. Оның 235-і ұбытының алғашқы күні тест тапсырды. Алайда тәртіп бұзып, сыннан сүрінгендер де кездесті, дейді комиссия мүшелері. Тестілеуге кіргізілудің барысында Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 20-ға жуық талапкер, яғни оқушыны тестқа кіргізуден ақ тілеп шығарылды. Себебі рұқсат етілмеген олардан шаңағы шпаргалкалар, сонымен қатарына ұялы телефондардың көп шығуына байланысты арнайы мемлекеттік комиссия шешім шығарып, оларды тестке кіргізбеді. Ал Силквей университетінде 17 сондай түлекті кіргізбеді. Жалпы 37 түлек кіреберістен-ақ осы заң талаптарына бағынбағандар үшін мемлекеттік комиссияның тарапынан кіруге рұқсат берілмеді. Қазіргі таңдағы карантин ережелеріне байланысты санитариялық эпидемиологиялық талаптарды сақтау арқылы ОБТ 15 күн болады. Шымкент қалалық білім бөлімі басшылығының мәліметінше, қаламыздағы мектептерден айтулы мемлекеттік сынаққа қатысуға өтініш білдірген оқушылар саны 5059, қазақ тілінде 4072, орыс тілінде 987. Маржан Жұрабай, Руслан Тілеубердиев, Ербол Махашев, жаңалықтар.